халықаралық сыбайлас жемқорлыққа қарсы күн 9 желтоқсан. Бұл күн Біріккен Ұлттар ұйымынан басталып белгіленген болатын. Қазіргі кезде жыл сайын біз агенттік орталық республика деңгейінде осы күнді атап өтеді жылдан жылға. Бірақ өкінішке орай биылғы жыл осындай шектеулермен өткендіктен оны толық үлкен ауқымда өткізуге мүмкіншілік болған жоқ. Бірақ кеше ғана онлайн форматта тұңғыш рет бұл мерекені атап өткен болатын.